Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев, Түркменстан министрлер кабинеті төрағасының орынбасары, сыртқы істер министрі Рашид Мередовті қабылдады. Кездесу барысында екі жақты ынтымақтастықтың негізгі бағыттары, бұрын қол жеткізілген уағдаластықтарды жүзеге асыру барысы талқыланды. Елбасы Түркменстанның біздің елге жақын әрі бауырлас мемлекет екенін атап өтті. Өз кезегінде Рашид Мередов президент Гурбаноглу Бердімұхамбетовтің жылы лебізін жеткізді. Түркменстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевты осы күзде ресми сапар жасауға шақырып отыр. Дәл осы мерзімге қарай Қазақстан, Түркменстан, Иран теміржолы құрылысы да аяқталмақ. Тараптар оны іске қосудың әуелгі мерзімге жөнінде сұхбаттасты. У нас всегда были добрые отношения, всегда и экономические, и политические. Мы готовы продолжать развивать эти отношения. Сейчас вот предстоит окончание строительства железной дороги от Казахстана через Туркменистан и Иран до Персидского залива. Это важно. До этого крупный проект – это газопровод через Казахстан в Китай. Ну и с окончанием этой железной дороги, я думаю, что торговые отношения между нашими странами тоже будут подняты на совершенно новый уровень. Сейчас ведем очень большую работу по подготовке вашего официального визита. Қазір сіздің Түркменстанға сапарыңызға дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Президент Бердімұхамедов бұл сапарды жоғары деңгейде ұйымдастыруды тапсырды. Қазанның соңы, қарашаның басына қарай біз Қазақстан-Түркменстан-Иран темір жолын толыққанды ашуға дайын боламыз.